Ақтауда сұйытылған газ бағасын екесе көтеріп, 50 теңгеден сатқан кәсіпкерлерге қатысты тексеру жұмыстары басталды. Құзырлы орган олардың әрекетін заңсыз деп есептейді. Өңірдегі 12 газ құю бекетінің басшылары өзара келісімге келіп, бағаны негізсіз көтерген. Егер олардың кінәсі дәлелденсе, ірі мөлшерде айыппұл төлейді. Мұнайлы өңірде көктемнен бері сұйытылған газ тапшы. Жаңаөзендегі мұнай өңдеу зауыты ішкі сұранысты қамту үшін көгілдір отын экспортынан да бас тартқан. Кәсіпорын шығатын 12,5 мың тонна газ бүгіннен бастап маңғыстаулық кәсіпкерлерге ғана сатылып жатыр. Соған қарамастан сұйытылған отынды зауыттан 6 теңгеден алып, 27 теңгеге саудалап жүрген кәсіпкерлер бір күнде бағаны екесе өсіріп жіберген. Қазір кәсіпкерлердің бағаны өсіру туралы құпия келісім жасаған дәлелдейтін айғақтарды жинап жатырмыз. Егер олардың бағаны негізсіз көтергені расталса, өте ірі көлемді айыппұл саламыз. Шағын және орта кәсіпкерлік субъектілері монополистік қызметтен түскен табыстың 3%-ын, ал ірі кәсіпкерлер 5% көлемінде айыппұл төлейтін болады.